Жамбыл облысында жүргізуші куәлігін алуда заңсыздықтар орын алатыны жасырын емес. Қажетті қаражатты берсең болғаны, куәлікті демде жасап береді. Әрине, бұл жемқорлық фактысы. Енді аталған заңсыз іспен қалай күресуге болады? Қандай да бір тетіктерін қарастыруға бола ма? Толығырақ Жамбыл адалдық алаңында айтылған жайттармен тілші тарқатсын. Төлебиев көшесінің бойындағы Медведь дәмханасының маңында тыйым салу белгісі бал болуына қарамастан автокөліктер жиі тұрақтайды. Міне полицияға. Өмір Медведьтің алдына көліктер толдырып тұрады. Өмірі оларды апармен етпейді. Неге өйткені? Ол сол машиналардың көліктері. Өмір сол жерде пробка. Өмір Медведьтің алдына пробка. Бірақтан ол жақ адам жаңа полициялардың біреуде бірі бармайды. Неге өйткені? Ол жақта басшылардың машинасы тұрады. Неге жүз вокзалға барады? Өйткені ол жақта қарапайым халық өзін туыстарына барып жібереді. Адалдық алаңы дескен айтулы шарада сондай-ақ жол ережелеріне қатысты өзге де сауалдар көтерілді. Мәселен, жол белгілерінің ретсіздігі сөз болды. Мәлім болғандай Тараздың кей аймақтарында тиісті жол белгілері қойылмаған. Тіпті қажетті жерде өзге белгілердің орнатылғаны тағы бар. Мұны жолда жүрген жүргізушілер растайды, дейді жиындағылар. Кездесу барысында тағы көлік куәлігін рәсімдеуде мемлекеттік қызмет көрсетудің ережелері бұзылатындығы айтылды. Мұндай деректерді растайтын оқиғалар Шу мен Мерке аудандарында орын алыпты. Зерлеу жұмыстары нәтижесінде аудандарда мемлекет қызмет алуға үміткерлер теориялық және практикалық емтихандардан тек қағаз жүзінде өтеді деп санауға негіз бар. Бұл мәселеге мысал ретінде келесі статистиканы атап өткім келеді. Ағымдағы жылдың 2 айында мемлекет қызмет алу үшін 414 азамат өтініш білдірсе, оның 174 азаматы халыққа қызмет көрсету бойынша Тараз қаласындағы мамандандырылған бөлімге жүгінген. 240 азамат бағанағы жоғарыда үш ауданды атап өттік, сол аудандарда полиция бөлімдері жүгінген. Халыққа қызмет көрсету бойынша Тараз қалалық мамандандырылған бөлімге жүгінген 174 азаматтың 17.8% ғана, яғни 31 тұлға тиісті емтихандарына өтіп жүргізуші куәлігін алса, аудандық полиция бөлімдеріне жүгінген 240 адамның 100%-ға жуығы толықтай емтиханнан өтіп қызмет көрсету нәтижесін алған. Заңсыз ақша айналымының тағы да бір бөлігі көлікті бақылау нүктелерінде. Нәтижеге сүйенсек, мұндағы операторлар белгілі бір қаражатқа жолда жүруге жарамсыз көліктерге құжат әзірлеп берген. Осыған байланысты сала мамандары өз ұсыныстарын білдірді. Осыған орай, яғни осы қазір жиынды пайдалана отырып, яғни кодексінің осы 616 бабының, яғни бірінші тармағының бірінші тармақшасына сәйкес, осы техникалық қарап тексеру ұйымдастыратын операторлардың, яғни именно осындай тектес құқық бұзушылық орын алған жағдайда оның, яғни лицензиясын алу мәселесін көздеу қажет деп осыны. Құзыретті орган орын алған мәселелер бойынша шаралар қабылданатынын жеткізді. Ал кездесу соңында сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес басқармасы мен Жамбыл облысына қарасты ішкі істер министрлігі жемқорлыққа қарсы бірлесіп жұмыс атқару бойынша меморандумдарға қол қойды. Аят Асқарбекұлы, Санат Аралбек, Шет-Шет Ньюс.